Сәлематсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен бірге қатынас тақырыбына есептер шығарамыз. Өткен сабақта біз қатынас туралы мәлімет алдық. Енді бүгін практикалық сабақ. Мына оқулық бойынша біз қазір есептер қарастыратын боламыз. Адамұратова авторлығындағы А тобындағы есептерді шығармаймын. Бұл балдар қазір В тобындағы деңгейдік есеп номері 10-ші есептен бастаймыз. Пойыз 3 сағатта 255 километр жол жүрді. Пойыздың жылдамдығын қатынас түрінде жазыңдар дейді. Уақыт берді бізде 3 сағат. Жолы 255 километр дейді. Есеп V-ны сұрайды. Осы берілген V-ны жылдамдықты қатынас арқылы жазыңдар және есептеңдер дейді. Ал есепті шығаруға кірсек. Жылдамдықтың формуласы өзіміз білеміз. V тең S бөлінген T. Енді S бізде белгілі, ал қатынас бойынша айт десек, жылдамдық жолдың уақытқа қатынасына тең деп атаймыз. Енді осы есепті шығарайық. 255 километрді өлшем бірлігін жазбай-ақ қояйық. Бөлінген 3 сағаттың да өлшем бірлігін жазбаймыз. 255-ті 3-ке бөлсек, болады 85. Өлшем бірлігі километр сағат. Мінекей біз есептің жауабын жаздық. Мынау бізде балдар бірінші есеп. Осы 10-шы есептің біріншісі. Қазір енді екіншісін шығарайық. Екіншісі былай берілген. Принтер дейді 12 минутта 108 бетті шығарады. Принтердің жұмыс өнімділігін қатынас түрінде жазыңдар дейді. Енді біз 5-ші сыныптағы еңбек өнімділігі тақырыбындағы формуланы білеміз. Жұмыс, уақыт және еңбек өнімділігі. Енді осы бойынша қазір жазатын болсақ, T тең 12 минут. 108 бет басып шығарды дейді. Бұл 108 бет басып шығарған нәрсе біздің есебіміз бойынша. Бұл жұмысты береді балдар. Бұл A тең жұмысты біз A әрпімен белгілейміз. 108 бет. Барлық жалпы 12 минутта 108 бет басып шығарады. Енді еңбек өнімділігін сұрап тұр. Ол деген сөз 1 минуттағы жасайтын жұмысты сұрап тұр. Яғни N-ді табамыз. Еңбек өнімділігі N сұрақ. Ал осы есепті шығарайық. Ол үшін біз бұрын білеміз, жұмыстың формуласы қандай еді балдар? Еске түсіріп жіберейік. Жұмыс бізде уақыт пен еңбек өнімділіктің көбейтінісіне тең. N тыға. Осы теңдіктен, яғни осы формуладан біз N-ді табатын болсақ, N тең A бөлінген T. Яғни жұмысты уақытқа бөлеміз. Енді есепті шығарайық. N тең A бізде 108-ге тең. 108-ді бөлеміз 12-ге. Тең 9 болады. Сонда еңбек өнімділігі минутына 9 беттен шығарады екен. Принтер неке? 9 беттен басып шығарады екен. Қазір келесі есепке өтейік ары қарай. Номері 14-ші есеп екен. Бөлшек сандардың қатынасын натурал сандардың қатынасы түрінде жазыңдар дейді. Бізде былай беріпті. 3-тен 2-нің 3-тен 1-ге қатынасы. Осы қатынасты қазір біз мына оң жағына натурал сандар түрінде көрсетуіміз керек. Ол үшін біз бірінші осы есепті шығарудың екі жолын көрсетейін. Бірінші әдісі берілген бөлшекті қарапайым. Мына жер 5-тен 2 екен. 5-тен 2. Неге 5-тен 2? Енді 5-тен 2 бөлшегін және 3-тен 1 бөлшегіндегі бөлімдері 5 және 3 қой. Солардың ортақ бөлімге келтіреміз, немесе ең кіші ортақ еселге. Ол ең кіші ортақ еселік бізде ең кіші ортақ еселік 5 пен 3-ке. Ол бізде 15. Осы 15 санына бірінші бөлшекті көбейтеміз. Сонда бізде болады, қысқартып жіберсек 1, 3, 3 пен 2-ні көбейтеміз 6. Енді екінші бөлшек 3-тен 1 бөлшегіне де осы 15 санын көбейтеміз. Қысқартып жібереміз 1, 5, шықты 5, 1 мен 5-ті көбейтсек. Енді мына теңдіктің оң жағына 6 бөлу 5 деген натурал санмен ауыстырамыз. Мінекей берілген қатынас бізде 5-тен 2-нің 3-тен 1-ге қатынасы екеуі де бөлшек түрінде көрініп тұр ғой. Соны біз 6-ның 5-ке қатынасы деген натурал сан түрінде ауыстырдық. Осы есептің екінші әдісін көрсетейін. Бұл оңай енді. Екінші әдісі кәдімгі 5-ші сыныпта өзіміз білетін 5-тен 2 бөлу 3-тен 1 бөлшегін орындаймыз, амалды орындаймыз, көбейтеміз. Кері бөлшек, екінші бөлшекті кері айналдырамыз. Сол кезде 2 3-ің 6, 1 5-ің 5. Яғни 6-ның 5-ке қатынасы деген міне есеп
бізде шықты. Келесі, енді С деңгейден шығарайық. 20-шы есеп. Қатынас түрінде жазыңдар дейді. 5-тің 12-ге қатынасының, неке, 5-тің 12-ге қатынас деп берілген, осы қатынастың алдыңғы мүшесін 30 санмен алмасты дейді. Демек, мына 5-тің орнына енді 30-ды жаз дейді. 5-тің орнына 30-ды жазып ауыстырдық. Енді мына екінші соңғы мүшенде қандай санмен ауыстырамыз? Бізге соны сұрап тұр. Оны табу үшін, құрметті оқушылар, мына 5 сан мен 30 санның арасында қандай байланыс болып тұр? 5-тің орнына 30-ды жаздық. 30-ды қандай қасиетке сүйеніп жаздық? Мына 5-ті 6-ға көбейттік. 5-ті 6-ға көбейтсе 30 болады. Демек 12-ні де мына бірінші алдыңғы мүшені қандай санға көбейтсек, соңғы мүшені де сондай санға көбейтеміз. Яғни 12-ні де көбейтеміз 6-ға. 12-ні 6-ға көбейтсек 72 саны шығады. Демек 5-тің 12-ге қатынасы тең 30-дың 72-ге қатынасы деп ауыстыруға болады екен. Келесі есеп бізде 23-ші есеп. Тік 4 бұрыштың периметрі 32 сантиметр дейді. Ал мына жерге қысқаша мен тік 4 бұрышты былай салып қояйын. Периметр бізде мына жерге жазып қояйын. Периметр 32 сантиметр дейді. Енді тік 4 бұрыш өздерің білесіңдер, иә, қабырғалары А, В десек, сәйкесінше қарама-қарсы қабырғалары да тең болады, иә. Жалпы сосын біз периметрдің формуласын өткенде жасап шығардық. Қазір соны пайдаланамыз. Енді есеп айтады, тік 4 бұрыштың оның ұзындығының еніне қатынасы 5-тің 3-ке қатынасына тең дейді. Яғни, ұзындығы А ғой, А-ның В-ға қатынасы тең 5-тің 3-ке қатынасындай. Енді есеп не сұрап отыр? Есеп осы тік 4 бұрыштың ауданын сұрап отыр. Ал мына есепті қалай шығарады екенбіз? Ол үшін біз периметрдің формуласын еске түсіреміз. Тік 4 бұрыштың периметрі тең, бізде қалай еді? А қосу В көбейту 2. Яғни 2 қабырғасын қосып, оны көршілес 2 қабырғасын. Міндетті түрде шатасып кетпейік. Әйтпесе оның қарама-қарсы қабырғалары бар ғой. Сондықтан көршілес 2 қабырғасын қосып, 2-ге көбейтсек периметр шығады. Осы периметрдің сан мәні бізде белгілі ғой. 32-ге тең. Ал енді мына жерде мынаға мұқият қарайық балдар. А да белгісіз, В да белгісіз. Бірақ есепте былай айтқан, А-ның В-ға қатынасы 5-тің 3-ке қатынасы дейді. Осы жерде балдар 5-тің 3-ке қатынасы деп қатынас түрінде айтса, мыналардың қасында X бар деп түсінейік. 5X және 2X бар деп түсінеміз. Демек, жақшаның ішіне А плюс В-ның орнына біз енді 5X плюс 2x деп жазып қояйық. А, 3x, мына 3 екен ғой, балдар, неге байқамай жатырмыз неге? 3x, мына жерге де біз 3 деп қояйық онда неге? 3x. Енді көбейту 2. Әрі қарай кеттік, мынау өткендегі 6 формула бердім ғой. Сол 5-ші сыныптың тақырыбында өткеннен кейін біз мына 6 формула бойынша, иә, мен есептерді қалай шығару керек, теңдеу шешуді көрсеттім. Енді былай жасаймыз. Мына жерде жақшаның ішіндегіні қосып алайықшы. 32 тең 5x-қа 3x-ті қоссақ 8x болады ғой. 8x көбейту 2 деп қойсақ та болады. Әрі қарай мына жерден енді 8x пен 2x-ті көбейтсе қанша x болады? 16x болады, иә? 32 өз тұра берсін тең. Енді x-ті табу үшін 32-ні 16-ға бөлеміз. Сонда бізде x тең 32-ні 16-ға бөлсек 2 шығады. Енді біз x деп нені белгіледік? Неке мына жерде қарап отырмыз? Ұзындықта ендегі қатынастардың қасындағы сан бойынша. Демек, А бізде 2x болып тұр ғой. Онда ол тең болады. 2-ні көбейтеміз мына 2-ге. А, 5x қой мына жерде. 5x болып тұр ғой. А-ны көбейтеміз 5-ге. Яғни, мына жерде А деп отқанымыз 5x болатын болса, x 2-ге тең ғой. Онда 2 көбейту 5 бұл 10 болады деген сөз. Ал В дегеніміз ше, ол бізде 3x. Ал 3x деп отқанымыз 3 көбейту 2 ол бізде 6 болады. Демек, біздің тік 4 бұрышымыздың қабырғаларының ұзындығы 10 см, ені
2 сантиметр екен, 6 сантиметр екен, 10 және 6 сантиметр екен. Ал біз енді осы берілген тік төртбұрыштың ауданын табайық. Ауданын табу үшін 10-ды 6-ға көбейтеміз. 10 көбейту 6 тең 60. Демек, мына жерге сантиметр квадрат деп қоямыз. Жауабы ауданымыз бізде 60 сантиметр квадрат. Мінекей балдар, біздегі осы типтес есептер ұбытыда бізде көп кездеседі. Ана қоспа түрінде беріледі, қалайы, мыс деп. Сонда қатынас бойынша беріледі. Сондағы есептерді шығару үшін осы әдісті пайдаланамыз, құрметті оқушылар. Ал енді біздің бүгінгі сабағымыз осы қатынас тақырыбына осы есептерді қарастырдық. Келесі сабақтарды бізде жіберіп алмай, міндетті түрде біздің арнаға тіркеліп және өздеріңнің пікірлеріңді қалдырып отырыңдар. Келесі сабақта кездескенше.